Зебралар терілерінің жолақтығы болмаса, жылқыға өте ұқсас жануарлар. Ұқсастықтары сонша оларды жолақты жылқы деп атағында келеді. Зебраның терісіндегі қара жолағы оған қауіп төндіретін жыртқыштардан қорған болатынын білесіз бе? Арыстан, жолбар секілді жыртқыштар шабуыл жасаған жағдайда зебралар табына бірігіп қорғанса, жолақтарының арқасында үлкен бір зебра болып көрінеді. Осыған қарамастан бір зебраның жолағы екіншісіне ұқсамайды. Адамның саусағының ұшындағы кішкене сызықтар арқылы сіздің саусақ таңбаңыз алынады. Және ол екінші адамда қайталанбайтыны секілді зебралардың да жолақтары бір-бірін қайталамайды. Сонымен қатар өте жылдан жүгіретін жүйрік зебралар бір күнде азық іздеп 50 шақырым қашықтықты жүріп өтіп кеш батқанда өз отарларына қайта оралады екен. Зебралардың сүттері ақ емес, қызғылт түсті болады. Жаңа туған зебра бірден анасының бауырына жүгіріп, осы сүтті емуге кіріседі. Бұл сүтте жаңа төлге күш беретін, сүйектерін қатыратын, қорек болатын элементтердің барлығы бар. Оның барлығы кездейсоқ немесе өздігінен болмағаны, бәрінде жаратушы бар екені айтпаса да айқын нәрсе. Жыртқыштардан жүгіріп не бірігіп қорғанатын зебралар ұйқы кезінде қалай қорғанады деп ойлайсыз? Зебралардың көздері қырағы, құлақтары сақ келеді. Табын ұйықтаған кезде 2 немесе 4 зебра ұйықтамай табынды күзетеді. Қауіп төне қалған жағдайда өзгелеріне хабар беріп ояту үшін. Адамдардың тіршілігіне қалай ұқсайды десеңізші.